Асқартаудай әкем Болат Бопайұлына мәңгілік естелік, мәңгілік сағыныш. Міне тағы бір мезет өтті. Тағда сүйектен өткен тағдыр ызғары жел боп соқты. Уақыт болып сырғыды. Тағы бір күн батты, тағы да сізсіз таң атты. Әке, күн нұры жерге шашылса да, көңіл үшін мұңнан басқа ештеңе баспады. Жарық күлсе де әлемге, жарық сізсіз маған жетпеді. Уақыт деген ағып барады, ал сізге деген сағыныш тоқтамайды. Көз жасы жүректі толтырып, толқын болып сыртқа сыймайды. Тыныштықтың өзсіз кеткен соң, тыныштық болудан қалыпты. Сізсіз бұл өмір үні өшкен пойыз сияқты жүріп келеді, бірақ бағыты бөтен. Жолаушысы көп, ішінде сіз жоқсыз. Мен сол пойыздың жалғыз жолаушысымын. Ал жол ұзақ, түн терең, сағыныш шексіз. Асқар таудай әкем ай, өмір сізге тарлық еткендей, көкке қарай асығып кеттіңіз. Таудың бөктері сізді құшып алып, мәңгі тыныштық сыйлағандай. Ал біз төменде тау етегінде сіздің ізіңізге қарап, жылап тұрып сағынамыз. Сіздің бейнеңіз кетпейді көз алдымнан, даусыңыз өшпейді лабынан. Балам, елге адал бол деген сөзіңіз жүрегімнің төрінде өз орнына қашап жазылған. Сіздің әр сөзіңіз ұрпаққа өсиет, әр ісіңіз тарихтың беті. Өміріңіз әділдіктің айнасы, мөлдір бұлақтай тазалықтың белгісі еді. Сіз жандыңыз халық үшін, сіз терледіңіз ел үшін. Сондықтан сіздің атыңыз мәңгілік елдің жүрегінде. Өмір шектеулі, бірақ сіздің ғұмырыңыз шексіз. Себебі артыңызда ел қалды, еліңізде ізіңіз қалды. Ал ізіңізде өміріңіздің жарығы қалды. Болат Бопайұл деген есім бүгін қазақтың жүрегінде өшпес жазумен тұр. Сіз халыққа қорған болдыңыз, елдің ертеңін ойлаған тұлға болдыңыз. Сіз өткен жол берекеге толы. Сөйлеген сөзіңіз тұтас бір мектеп еді. Сіздің жанарыңыз үміт, күлкіңіз елге шаттық, өз болмысыңыз таудың өзі сияқты мәңгі.
Сіз кеткен күн жер ауырлап қалды. Аспан түнеріп, жел тоқтап қалғандай болды. Көктемде бір жара алмай, жазда өзінің жылуын жия алмай, тым-тырыс қалғандай еді. Содан бері таңда мұңлы, жерде ауыр, тіпті күннің нұры да сіз кеткен күннен бастап өзгеше. Сіздің орныңызды ешкім баса алмайды. Сіздің ізіңізді ешкім өшіре алмайды. О, Болат Бопайұлы, сіз әділдіктің айнасы едіңіз, парасаттың тауы едіңіз. Таза бұлақтан су ішкендей, таза жүрек иесі едіңіз. Биік тау құласа да дауыс шығарады, ал сіз кеткенде тұтас елдің жүрегі сынып кетіп, сыбырсыз қалғандай болды. Сіздің күлкіңіз халықтың қуанышы еді, сөзіңіз елдің бағы еді. Жүрегіңіз жібектей жұмсақ, мінезіңіз болаттай мықты еді. Енді сіздің орныңыз біздің жүрегіміздің түрі. Сіздің үніңіз желдің сыбырымен жетеді. Сіздің жүзіңіз таңғы шапақпен бірге келеді. Түнде аспанға қарасам, бір жұлдыз ерекше жанып тұрады. Қарасам, сол сіз сияқты жарық, нұрлы, мәңгі. Әке, сіздің жоқтығыңыз ең ауыр шындық. Бірақ сіздің рухыңыз ең үлкен жұбаныш. Өсиетіңіз біздің жолымыз, ерлігіңіз біздің шамамыз. Жатқан жеріңіз жарық болсын, топырағыңыз торқа болсын, жаныңыз пейіштің төрінде жалсын. Сіз халқымыздың тірегі едіңіз, енді халқымыздың мәңгі рухына айналдыңыз. Сіздің есіміңіз Болат, жүрегіңіз бұлақ, өміріңіз өнеге еді. Сіз кеткенмен сөзіңіз қалды, сіз кеткенмен ізіңіз қалды. Сіз кеткенмен рухыңыз біздің арамызда жүр. Халық сізді ұмытпайды, уақыт сізді өшірмейді. Атыңыз аталған сайын жүрек дір етеді. Көзге жас келеді, сағыныш деген сіздің орныңыз секілді толмайды, тек сезіледі. Өшпейді, тек өртенеді. Ұмытылмайды, мәңгі сақталады. Әке, сіз мәңгіліксіз. Болат Бопайұлы елдің асқары, рухтың шамы, адалдықтың айғағы. Жатқан жеріңіз жайлы болсын, жаныңыз
Жәннатта шалқысын. Біз сізді мәңгі есімізде сақтаймыз. Әр тынысымызда сағынамыз. Авторы Айбат Болатұлы, Алматы қаласы, 10 жай 2025 жыл, Қоян жылы.